22 наурызда Санкт-Петербургте тайквандодан ашық әлем чемпионаты өтті. Оған 10 елден 200-ден астам қатысушы, оның ішінде 8 екібастұздық бар. Олардың 5-еуі Сұңқар клубының тәрбиеленушілері, және олар халықаралық жарыстардың қысымына төтеп беріп, лайықты түрде жүлделі орындарға ие болды. Спортшылар бұл жеңіспен шектелмек емес, алдағы жарысқа қарқынды түрде дайындық үстінде. Сейчас у нас выезд. Қазір біз Қырғызстан елінде өтетін халықаралық турнирге дайындық үстіндеміз. 10 сәуірде біз жол жүретін боламыз. Сондай-ақ сәуірдің 29-ында Екібастұзда ашық қалалық турнир өтпек. Біздің қаламызға еліміздің 5 өңірінен спортшылар жиналатын кең ауқымды шара өтпек. Онда 300-ге жуық жас спортшылардың басын тоғыстырмақпыз. Басқа клуб тәрбиеленушілері де жеңіс тұғырынан көріне білді. 4 жекпе-жек өткізіп, жеңіске жеткен Санжар Хамид 8 бен 9 жас аралығында бірінші орынды еленді. Дәл осы жас санатында Артур Уалиахметов 3 жекпе-жекте жеңіске жетіп, ақтық сында жерлесі павлодарлық спортшыдан жеңіліп қалды. Халел Алихан мен Данил Кольченко өз жас санаттарында 2-ші орынға ие болды. 2 алтын алған абсолютті чемпион 10 жасар Арсений Меркель. Ал Кира Бабкина қола жүлдеге, Асанәлі Ташев 1-ші орынға ие болды. Мен 26-шы мектептің гимназиясын оқушымын. Қазіргі уақытта мен 10-шы класта оқимын. Мен Санкт-Петербург қаласында кубок полимерада 1-ші орын алғанмын. Фалкон клубы 10 жылдан астам уақыт жас таланттарды тәрбиелеп келеді. Осы уақыт ішінде оның негізін қалаушы Сергей Мельниковтың айтуынша көптеген қызықты сәттер болған. Қазір үйірмеде 80 тәрбиеленуші бар, және ол спортшылардың жетістігі сөзсіз. Тайквондо секциясында жекпе-жек өнерінің бұл әдемі түрін меңгергісі келетін жаңадан келген жеткіншектер де көп.